Ал Тбилисиде тәуелсіздік мерекесіне орай Қазақстан мен Грузия достастығына арналған балалар сурет көрмесі ашылды. Онда орыс, қазақ, гүржі, белорус сынды түрлі ұлт өкілдерінің картиналары қойылған. Әр туынды ежелгі қыпшақ, гүржі мәдениеті мен тарихынан терең сыр шертеді. Әсіресе қыпшақтардың гүржі хандығын қалыптастырудағы маңызды рөліне арналған еңбектер ерекшеленеді. Көркем сурет студиясына отандасымыз Гүлнар Утева Натрадзе жетекшілік етеді. Оның сөзінше жас шеберлер көрмеге 2 аптадай дайындалған. Шара жыл соңына дейін жалғасады. Такая история, когда Давид Ахмашенебели... Был туындыларда қыпшақтардың гүржі еліне келу тарихы бейнеленген 11-ші ғасырда Давид Ахмашенебелидің елін қорғау үшін қыпшақ ханшайыммен үйленеді. Кейін ол Гурандухтың әкесі Артық ханды өз жеріне шақырады. Сөйтіп хан 40 мыңдық әскерін жанұяларымен бірге алып келген. Когда я узнала эту историю, мен осы оқиғаны естігенен кейін Қазақстан мен Грузияның бір-бірімен терен тарихы байланысы барын білдім. Сол себепті 8 еңбегім осы тақырыпқа арналған. Олардың ішінде өзіме ең көп ұнайтыны бақша ортасында баласын құшағына алған жас жұбайларды бейнелеген суретім.